Ақтөбеде құны 3 миллиард 700 миллион теңге тұратын туберкулезге қарсы диспансердің құрылысы тоқтап тұр. Биыл пайдалануға берілу тиіс нысанның жобалық құжаттары дұрыс болмай шығыпты. Енді мына қызықты қараңыздар. Облыстық әкімдік диспансердің құрылысы тоқтатылса да, салып жатқан мердігер компанияның жеке шотына анау-мынау емес 1 миллиард 115 миллион теңгені аударып жіберген. Ал тұрғындар 20 жылдан бері жергілікті биліктен қаланың қақ ортасындағы туб диспансерді сыртқа көшіруді сұрап шаршағандарын айтады. Жеті баласы бар Жазира Мұқанованың туберкулезге қарсы диспансермен көршілес болғанына 10 жылдан асыпты. Содан бері аулаларда еркін жүріп, дүкендерде еркін сауда жасайтын науқастарға етімізде көзімізде үйренген дейді. Тек бар қорқынышы күндіз-түні үй көрмей далада ойнайтын балалары ауру жұқтырып алмаса екен дейді. Тұрғындардың қауіпсіздігі үшін жергілікті әкімдіктен тап үйлерінің іргесінде тұрған диспансерді қаланың сыртына көшіруді сұрап шаршағандарын айтады. Туберкулездің адамдары деген мына жерін кесіп тастаған, ішіне мақтап аты тығып алған, дүкенге келет, мына дүкенге келет, ана дүкенге келет, ана дүкенге келет. Енді қаншама балдар ойнап жүр қазір деген енді. Кешке таман шығады 50-60 бала мына жерде. Қауіпті, конечно, неге қауіпті емес? Олардың берген қолмен ұстап берген ақшаларын бізге зач қайтарады мысалы. Оны балдар қолын жумайды, зат алады да жейді, соғалады да ішеді. Алайда қаланың қақ ортасында тұрған туберкулезге қарсы диспансердің төңірегіндегі мәселе баяғыдақ шешілу керек еді дейді мамандар. Сөзінше өкпе ауруы инфекциясы ауада еркін таралады. Сондықтан науқастарды қаланың ішінде емес сыртында емдеу қажеттігін растайды. Ал тұрғын үйлер ауруханадан кем дегенде 500 метр қашықтықта болу керек екен. Бірдеме шешілетін болса, онда ғимаратты кезінде салып, шаруаны бір жылдың ішінде шешіп тастауға. Мәселе деген ол заманауи инфекциялық ауруларды емдейтін сондай ғимарат керек. А бұл ғимаратта жалпы бөлім, жалпы басқа инфекциялық емес науқастарға арналған ғимарат кезінде енді шешім солай болған шығар. Ал құрылысы осыдан 2 жыл бұрын басталып, биыл тапсырылуға тиіс 300 орындық жаңа ғимараттың жұмысы тоқтап тұр. Өйткені туб диспансердің жобалық құжаттамасы құрылыс нормаларына сәйкес болмай кері қайтарылыпты. Алайда әкімдік құрылыстың тоқтағанына қарамай мердігер компанияға 1 миллиардтан астам қаржы аударып жіберген. Бұл жағдайды облыста қазына қаржысының игерілуіне мемлекеттік аудит жүргізген есеп комитеті анықтапты. Әкімдіктегілер бұл туб диспансердің жаңа ғимараты енді 2020 жылға дейін пайдалануға берілуі тиіс деп отыр. 2 жылдың ішінде құрылыс тағы да тоқтап қалмай салынып бітетін болса, бұл жаңа технологиялы туберкулезге қарсы орталықта тек Ақтөбе емес, батыс өңірдің барлық науқастары келіп химиялық ем қабылдай алатын болады. Сонымен қатар тағы 2 жыл күтсе, тұрғындардың да көптен күткен тілектер орындалады. Жанар Қожанова, Бағдат Баймурзин, Информбюро, Ақтөбе облысы.